Сәлем, достар! Біздің каналдан қазақ жұлдыздарының эфирдегі қызықты, күлкілі, ұятты іс-әрекеттері мен жаңалықтарын көре аласыздар. Каналға тіркеліп, бізбен бірге болыңыздар. Атақ айтпаймын мен, көке, тәте, әбеке, сәке, мәке, тәке деп айтсам, кейде өзім көңілім тоққан кезде айтамын. Өйтіп көтіне кіре алмайды екен біреудің, әбеке, мәке, сәке деп. Пошел нах, бай болса, өзіне бай. Ешкімді, ешкімді мойындамаймын мен бұл өмірде, мойындамаймын, заебал ешкімді нахуй. Қотағым жегіш. Мәке, сәке, ақшаң болса, өзіңе нахуй, 570 болса, өзіңе, қотағым. Сен 500, сен 570 не, жаңағы двухсот, қотақ. Ей, шешеңнің амы, жапшы аузыңды, шешеңнің амы, жапшы аузыңды, шешеңнің амы. Әңгіме айтып отыр ғой мына жақта, сука, қотақ бас, бля. Әңгіменің шешесінің амысы, әңгіме айтып қой, пидорас, ей, бля, қотақ бас, гандон. Маған сен сәке, мәке, двухсоткың, коттеджің керек емес, қотағын қойғаным бар нахуй. Мен шешең ам, мен де жігітпін, 34 жасар неде қылшылдаған қазақтың жігітімін. Шындықты айтатын кезде айтамын, коттедж салсам, өзімнің еңбегім. Біздің арнайы ашылған Инстаграм парақшамызға тіркеліп кетіңіздер, сілтемесі төменде.